Бәріңе сәлем. Бүгін біз 2018 жылғы Ваш репетитор атты фильмнің сюжетін талқылайтын боламыз. Фильмнің басты кейіпкері Савва есімді жас жігіт. Оның ата-анасы шетелге демалуға кетіп бара жатыр. Олар ұлдарын өздерімен бірге алмайды, өйткені жақын арада оның университетке бақылау емтиханын тапсыруы қажет. Ал ол болса оған онша дайындалмаған. Үйде жалғыз қалған талапкер бір бөтелке алкоголь мен шетел әдебиеті пәнінің мұғалімін іздей бастайды. Келесі таңда ол Анна Германовнамен танысады және одан алғашқы тапсырманы қабылдайды. Гюстав Фабердің Бавари ханым шығармасын оқу. Савва сабақтың небәрі бірнеше минутқа созылғанына қапалы, бірақ мұғалімнің шарттарын қабылдайды да кітап оқу үшін үйіне оралады. Келесі күні таңертең Савва мұғалімге кішкене кешігіп келеді және оған қорқынышты фильмдері бар дискіні береді. Фабердің шығармасы туралы есеп беру жұмысымен танысқаннан кейін, мұғалім жігітке тән жасөспірімдік инфантилизм мен максимализм бар екенін көрсетіп, бірнеше ескертулер жасайды. Бірақ бұған қарамастан ол Савваның өте ақылды әрі елгезек оқушы екенін мойындайды. Анна Германовна Бавари ханым шығармасындағы Эмманың бейнесін толығырақ ашуды ұйғарады. Тәлімгерді мұқият тыңдай отырып, Савва әйелді тек мұғалім ретінде көруін доғарады және оның денесінің пішіндері мен қисықтарына назар аудара бастайды. Оның гүлдеріне қаншалықты сүйіспеншілікпен қарайтынын көріп, жігіт өзінің мұғалімінің нәзіктігінен ақыры есін жоғалтады. Кетіп бара жатып, Савва Анна Германовнаның әлеуметтік желіде бар ма екенін сұрайды және оның іс жүзінде ғаламторды пайдаланбайтынын біледі. Үйге оралғаннан кейін талапкер достарын елемей, олармен кездесуден бас тартады. Бұл уақытта Анна Германовна Савва әкелген қорқынышты фильмді көруді шешеді. Келесі күні таңертең жігіт үшінші сабағына асығады. Пәтерге кіргесін ол мұғалімнің ас үйдегі су құбырына байланысты жағымсыз тұрмыстық жағдайға тап болғанын біледі. Савва мәселені шешуге көмектеседі және сумен жабдықтауды бекітеді. Содан кейін болған оқиғаның салдарын жояды. Жігіттің футболкасының кебуіне байланысты жалаңаш отырмау үшін Анна Германовна оған өзінің киімдерінің бірін береді. Бірнеше минуттан кейін мұғалім мен оқушы дәріске кіріседі. Анна Германовна Савваның үй жұмысын тексеріп, оның оны жақсы орындағанын атап өткенін және талқыланып жатқан кітаптағы Эмманың бейнесін өте шығармашылықпен сипаттағанын атап өтеді. Әлдебір сәтте мұғалім оқушының нені айтып жатқанына мән беруін доғарады және оған ғашық бола бастайды. Есін жиғасын әйел сабақты тоқтатуды ұсынады, өйткені жігітке қабылдау емтихандары үшін мұндай жоғары дайындық деңгейі қажет емес. Осыған қарамастан, Савва оқуын доғарудан бас тартып, сабақты жалғастыруды талап етеді. Әйел ұзақ ойланбастан келіседі. Біраз уақыттан соң оның үйіне сіңілісі келіп, оны жиенінің туылған күніне шақырады. Әйел шақыруды қабылдап, мереке орнына барады және онда қонақтармен танысады. Бәрінен де қатты оған Петр Анатольевич назар аударады. Құрметті және ауқатты орта жастағы ер адам, жиһаз фабрикасының иесі. Ол Аннаны кездесуге шақырады, бірақ ол оны айтарлықтай дөрекі түрде қайтарып тастайды, өйткені қарым-қатынасқа қызықпайды. Ол ересек еркектерге қарағанда өзінің жас жиеніне қарап, сүйсіну әлдеқайда қызықтырақ екенін түсінеді. Марина жағдайды құтқаруға тырысып, әңгімелесу үшін әпкесін асханаға алып кетеді. Диалог барысында Аннаның тік мінезді екені анықталады және оған бұл мерекеге қатысу мүлде қызық емес. Кешірім сұрағаннан кейін Анна үйіне кетеді. Келесі күні Савва белгіленген уақыттан кішкене ертерек келеді және пәтердің есігі ашық екенін байқайды. Ішке тап болғаннан кейін жігіттің көзі кездейсоқ киініп жатқан әйелге түсіп кетеді және оның мұғаліміне деген қызығушылығы одан әрі артады. Анна Германовна Савваның алдында өзін ыңғайсыз сезінеді, сондықтан жоғарғы киімін лезде киеді де сабаққа кіріседі. Кездесудің соңында әйел жаңа тәжірибе үшін оқушысына алғыс білдіріп, фильмі бар дискіні қайтарады. Кешкісін Савва лалагүлді сатып алады және Анна Германовнаны елестете отырып, күшті қол жаттығуын жасайды. Келесі күні оқушы өзінің мұғаліміне гүл сыйлайды, содан кейін өзінің симпатиясын жасырмауды шешеді. Үлкен жас айырмашылығына қарамастан, әйел азғыруға бой алдырады. Жұп олардың араларында бірдеңенің барын сезеді, бірақ мұның онша дұрыс нәрсе емес екенін түсінеді. Үйге қайтар жолда Савва досына қоңырау шалады да, кейбір сыныптастармен кеш ұйымдастыруды ұсынады. Бұл арада Анна Германовна өзінің сүйікті оқушысы жайында көбірек білу үшін әлеуметтік желіде тіркеледі. Келесі сабақ Анна Германовнаның оқуды жалғастырудан бас тартуынан басталады. Ол мынадай қалыпты емес қарым-қатынастардың жақсы ештеңеге апармайтынына сенімді. Бірақ тартымды әйелдің дәмін татқан Савва оған құлақ аспастан мұғалімінің көзінше шешінеді.
Ол жігітке қараудан қорқады, бірақ ақырында бәрібір азғыруға бой алдырады. Соңында жұп махаббатпен айналысады және қарым-қатынастың жаңа кезеңіне өтеді. Осыдан кейін Савва өзінің керемет көңіл күйін күн сәулесімен көрсетуді шешеді. Оны ол перделерді ашып кіргізген. Шамасы ол өзінің дайындаушысына шынайы ғашық болып қалған сияқты және осыншама үлкен жас айырмашылықтарына қарамастан оның қасында болудан ұялмайды. Осы сәттен бастап олардың сабақтары әдеттегі форматта өтуін доғарады. Жұп көп уақытты бірге өткізіп, шетел әдебиетін оқиды, кешкі ас ішеді және таңға дейін төсекте көңіл көтереді. Олар бір-бірімен өздерін шынымен де бақытты сезінетін сияқты. Осындай күндердің бірінде Анна өзінің жаңа көршісі Дмитриймен танысады. Интеллектуал симпатия танытады, бірақ бейтаныс ер адамның комплименттерінен жалтарып, әйел оған мүмкіндік бермейді. Бұл уақытта оқушылар әдеттегі босаңсуды ұйымдастырады. Савва қыздарға мүлде көңіл аудармайды. Мұны байқаған оның достары өзінің қызығушылығын жасырмай, оған қайта-қайта қарап тұрған Марианнаға көз салуына кеңес береді. Әрі қарай ойын басталады. Оның барысында әр жасөспірім өзінің қалауын айтуы тиіс. Қыз барлығының көзінше Саввамен бірге түнді өткізуді қалайтынын мойындайды және осылайша оны ыңғайсыз жағдайға қалдырады. Содан кейін ойынға алкоголь қосылады. Оның Савва мен Марианнаны жақындастырғаны соншалықты, таңертең олар бір төсекте оянады. Жігіт қорқынышты қателікті жасағанын түсініп, белгіленген сабаққа баруға батылы бармайды. Савва өзінің дайындаушысына тек кешкісін қонақтайды. Ол кеште болған нәрсенің барлығын жайып салады және ұрыс естуге дайындалады, бірақ әйел оның таң қалысуына орай жаңалықты сабырмен қабылдайды. Өкіну сезіміне тұншыға отырып, Савва өзін-өзі жазалауды шешеді. Анна Германовна қамқорлық көрсетуге бел буып, бас ауруына қарсы дәріні ұсынады, ал сосын кешкі ас ішуді кешіргеніне қарамастан, ол әлі де Савваның айтқаны туралы ойлап тұр. Жігіт кете салысымен Анна ғаламтордан Марианнаның суретін тауып алады және оның онымен бәсекелес емес екенін түсінеді. Қанша дегенмен қыз жас әрі өте сұлу. Әйел жігітті ұстап тұра алмайтынын түсіне бастайды. Келесі күні таңертең Марианна кіреберісте қарсы алып, оның үйінде маңызды бір бұйымын қалдырып кеткен сылтаумен ішке кіруге рұқсат сұрайды. Бұл оның емшек қабы болып шықты. Оны ол қонаққа қайта келу үшін әдейі қалдырған. Мектеп оқушысы шатырға көтеріліп, уақытты бірге өткізуді ұсынады, бірақ жігіт үзілді-кесілді бас тартады. Бұдан кейін қыз дос болуды ұсынады, ал кеште болған жайтты кездейсоқтық деп қабылдауды. Савва мұның ең жақсы шешім емес екенінен күдіктенбестен осындай шартқа келіседі. Кешкісін Савва келесі сабаққа барады да Анна Германовнаны кеш көйлегінде кездестіреді. Ол романтикалық кешкі асты дайындап қойған, бірақ жігіт бақта қыдыруды ұсынады. Мұғалім жас айырмашылығымен көпшіліктің пікіріне байланысты өзін ыңғайсыз сезінеді. Савва оның қолын ұстамақ болады, бірақ Анна Германовна өсектерден сақтанып, бұған қарсылық танытады. Әлдебір сәтте ол жігіттің көңілін қалдырып жатқанын түсінеді және оны ерінен сүйіп тынышталдырады. Үйге оралысымен жұп романтикалық қарым-қатынастардан ләззат алады және енді өздерінің сезімдерінен де, өсек құмар көршілерінен де ұялмайды. Кездесуден кейін Савва үйіне жол тартады, бірақ Анна Германовнаның ауласынан Марианнаны кездестіреді. Олардың кездесулері шынымен де кездейсоқтық, бірақ әйел жастарды бірге көргесін, Савваны олардың екеуімен де кездесіп жүрген алдапсігер деп ойлап қалады. Келесі күні Анна Германовна Савваны басқа оқушылардың компаниясынан байқайды. Савва оған назар аударады, бірақ жақындамауды жөн көреді. Әйел Марианнаны көргесін тағы да өзін сонымен салыстыра бастады және олардың мүмкіндіктері тең емес екенін тағы да түсінді. Көңілі қалған әйел өзінің көршісін тағы да кездестіріп, оны өзінің үйіне шақырады. Нәтижесінде олар кекспен айналысады. Савва қонаққа келеді, оның мұнда не істегенінен күдіктенбестен көрші еркекпен танысады. Көрші кете салысымен Анна Германовна жанжал ұйымдастырады. Ыдыс-аяқты қиратып, Савваға айғайлайды. Жігіт кетуді шешкенде, ол оны тоқтатады, ал сосын тынышталдырады. Содан кейін олар бірге ұйықтауға жатады. Бірнеше уақыттан кейін Савва оянып кетеді және қолданылған мүшеқапты табады. Анна Германовнаның көрші еркекпен не істегенін түсініп, жігіттің жағдайы нашарлап кетеді. Өзінің сезімдерімен бөліспестен оқушы үйіне тартады. Тұйықталып алған ол үйде өзінің ата-анасын күтеді. Үйге оралған туыстары ұлына кәдесыйларды сыйлайды, бірақ оның көңіл күйі мүлде жоқ екенін байқайды. Сәл кейінірек Савва Аннадан хабар алуды шешеді және оны жабырқаулы күйінше табады. Әйел ауыр күйзелісте. Бұл сөздерді естіген Савва оның пәтерінен шығып кетеді. Бірнеше ай өтеді. Жігіт осы уақыт ішінде универге түсіп қана қоймай, жаңа қызбен жаңа қарым-қатынасты бастаған.
Олар серуенді аяқтағасын, Савва Анна Германовнаны байқайды және оның соңынан еруді ұйғарады. Бір кезде оны қуып жету қиынға соғатынын түсініп, ол дайындаушысын атымен шақыруды шешеді. Анна Германовна теріс бұрылады да өзінің бұрынғы оқушысын байқайды. Олардың көздерінен бір-бірін қатты сағынғандары көрініп тұр. Егер жолдан қосылған көрермен болсаңыз, арнаға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сонда сіз жаңа шолуларды бірінші болып тамашалай аласыз. Лайк басыңыздар және фильм туралы ойларыңызды пікірге бөлісіңіздер. Келесіде кездескенше.